Күн жарық! Сіздермен бірге «Сіз білесіз бе» айдары. Көпшілік арасында жиі қолданылып жүрген «туылған күніңмен» тіркесі әдеби тіл нормасына сай емес. Дұрысы – «туған күніңмен». Себебі «туған» сөзі негізгі етістік «туу» етістігінің есімше түрі, яғни адамның дүниеге келуін білдіретін қалыптасқан әдеби нұсқа. Ал «туылған» деген сөз есімшеге артық ыл, іл жұрнағының қосылуы арқылы жасалған сөйлеу тіліне тән қате тұлға болып саналады. Қазақ әдеби тілінің негізгі қағидаларының бірі – тілдегі артық қосымшалардан, дыбыстық бұзылыстардан, грамматикалық нормадан ауытқымау. Мысалы, «туылған күніңмен» емес, «туған күніңмен», «келіп қалған қонақ» емес, «келген қонақ», «айтылып кеткен сөз» емес, «айтқан сөзі», «келіп түскен хат» емес, «келген хат», «оқылып шыққан кітап» емес, «оқыған кітап». Бұл мысалдарда да көріп отырғанымыздай, кейбір артық жұрнақтар сөйлемді ауырлатып, әдеби тіл нормасынан алыстатады. Тіл тазалығы – ұлттық мәдениеттің бір бөлігі. Сондықтан дұрыс жазып, дұрыс сөйлеу – әрбір саналы азаматтың міндеті. Мәлімет сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.